Біз қайдамыз, Обсидиан? Сәлем, достар, сендермен Левиафан. Және де Опси. Және бүгінгі бөлімде, тұра тұрыңыздар, жарық қосайын. Бүгін біз хоррор ойын ойнаймыз. Хоррор ойынның аты Specimen Zero, немесе мен оны Иіскейік өтінді, иіскейік. О, қара. Немесе мен оны ужастик. Тоқта, бастама, мен әлі танысып жатырмын подписчиктермен. Менімен Опси, ал мен Левиафанмын. Және бүгін біз Specimen Zero деген хоррор ойнаймыз, немесе қазақша ужастик, иә? Иә. Және бұл хоррорда, егер білмесеңіздер, хоррор ойын бұл қорқынышты ойындарды хоррор ойын деп атайды. Ода выживать ету керек, тірі қалу керек, қысқартып айтқанда өмір сүру керек. Және абай болыңыздар, себебі бұл видео өте қорқынышты болуы мүмкін, иә? Так, бізде камералар бар. Мында құбыжықтар бар. Сен кілтті алдың, енді есікті аш. Егер сен Қалай ашам? Бас. Сенде фонарик бар, мына жерде басасың. Өшіріп қосу керек. Кстати, мына батарейка шеткі жақта тұрған обсидиан. Ол не, фонариктікі. Ал бізде камера өлмейді. О, Жүр, кет. анау не? Біз есіктерді, шкафтарды барлығын ақтаруымыз керек. Өйткені бізге керек нәрселер болуы мүмкін. Мысалы, мен батарейка тауып алдым. Мен нағыл бәлең болып тұрмын. Видео ұзақ болады. Сондықтан да жейтін бір нәрсе алыңдар, иә, обсидиан. Ей, мен ана, Я шл- ей, ей, мен ала алмаймын ана затты, неге? Егер сен бір затты ала алатын болсаң, ол жасыл болып жанып тұрады. Егер ала алмасаң, жанбайды. Түсіндің бе? Қысқартып айтқанда, мен бұл хоррорды бір рет ойнағанмын, ал обсидиан әлі білмейді өзі. Қызықты факт, Ей, сен бұл қайдасың? біз ең бірінші қазақша. Мында, мында. Джонни, Джонни. Менің атым Джохан. Жарайды, понятно, менің атым Левиафан. Менің атым Джохан емес, О, бас киіп. ала аламыз ананы. А! Не? Обсидиан, тығыл, төсек таста, тығыл, тығыл, тығыл. Қалай тығыламын? Төсектің жасыл болып жанып тұр. Бас, бас. Достар, қараңыздар, бірінші камераны қарашы. Камераны баста, бірінші камераны. Масқара, иә? Екеуі жүр ғой. Тәппіс сияқты деп қойып кетті. Ал ол не істеп жүр? Калачик ойнап жүр ме домалап? Қысқартып айтқанда, хоррор ойынның мақсаты квестті өту және тірі қалу. Солай емес пе, Опси? Так, келесі камералар. Келесі камераларда, по сути, ештеңе жоқ. Бірінші камера ғана маңызды бізге. Бір жаққа бара жатыр анау мешок. Фонарикті өшір, біз тауып қою мүмкін. Мен де өшіріп тұр ғой. Молодец. Достар, сендер көріп тұрған деген ойдамын, көрмесе камера кішкене жарық қосайын. Сол кездегі менің телефон. Ааа! Давай есікті жабайық, нахер. Кетіп барады, біреу, біреу кіріп барады, кетіп барады. Жігіттер, нахуй кетіңдер. Тоқтаңдаршы, достар. Так, достар, пауза бітті, мен өздерім істерімді жасап келдім. Так, бізде чат бар, бізде чат бар. Только біз бір-бірімізді естіп тұрмыз ғой. Айтпақшы, және мына жерде сөмкенің суреті тұр ғой, шеткі жақта, міне, міне, мына жерде оқырмандар. Соны бассаң, сенің ішіндегі заттар, ой, ішіндегі заттар, сенде бар заттарды көрсетеді. Менде планшет бар, сосын фонарик бар. Опси. Не? Бізде бір балалар қалаватир. Шықсай, олар кетті. Қанша хуйня бар? Е, міне, біреу тұр. А, кешір. Көрейік. Біреу бізге қарай келе жатыр. Вот, вот. Кішкене былай тұрасыз ба? Ал біз оны алдында тұратын болсақ не Мистер болады? Опси, әрі қарай кетесіздер ме? Жоқ. Басыңызды бұрыңызшы, ештеңе көрінбейді маған. Давай. Пышақты қол. Пышақ. Бісміллә, анау не? Қан. Ух. Бізге қалай келе Жоқ, былай тұршы, былай тұршы. Кішкене жылжыш маған. жатыр? Фонарьды өшір, давай. Жоқ, әрі қарай тұршы, мен оны оқырмандарға көрсетуім керек. Тұр, камераңды былай, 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 былай. Енді қара анау. Не мынау? Не мынау? Фонарьды қосамыз. Жоқ, өшір, өшір. Ол ма бізді іздеп жатыр. А, Так, қазір таппайсың, сука. Қазір бірінші камераға қарап, біз қандай бөлмеде екенімізді түсінетін. Осырып кеткен несі, қуа ма? Сасып кетті ғой. Қысқартып айтқанда, біздің бөлмеміз мына жерде. Бірінші камераның ана есік ашық тұр ғой. Сол біздің бөлме. Әне анау келе жатыр ғой. Кім? Мынау. Қысқартып айтқанда, бұларға давай ат ойлап табайық. Давай. Давай үлкен аты Джонни. Скромник. Скромник. Джонни. Жарайды, Джонни. Ал кішкентайларды қалай айтамыз? Тони. Жарайды, Джонни, Дони. Айтсаң болды. Я, ал сен қалай қозғалып тұрсың? Шыға берейік пе? Шыға берейік. Жүр, кет. Е, ананың дауысын естіп келе жатыр. Кір, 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 кір. Кір. Кірдің бе? Иә. Енді неге сенің аяғың сыртта тұр? Білмеймін. Сен біз қалай таптың? Е, топас. Тағы да не істеді? Ырылдап жатыр бізге. Қанша ырылдасаң да өзің біл. О! О! Дони өтіп барады. Ә, кәдімгі Дони. Өтіп кетті ол. Короче, біз бар ғой, мына жаққа баруымыз керек. Менің артымнан не, мен бұл картаны, ойынды білем. Вроде как. Біреу келе жатыр бізге қарай. Кішкене күте тұрайық. Неге олардың аяғы жоқ? Ну, олар мутанттар. Хочешь прикол? Қандай? Қазір біреу есік сындырып кетуі мүмкін. Білмеймін. Открывай уже Новый год. А, ол есіктің жабылғанын естіді. Түк жоқ мында. Мында ешкім жоқ, кете беріңіз. Опси, Мынау, мынау. опси. Сен бір рет өлуге, иә, Не, короче, өле салайын ба қазір? Сен бір рет өлуге қорықпай не дейсің ғой? Бізде бес жизнь. А, жоқ, төртеу, төртеу. И деп төрт үшеуін ұрып тастасаң. Одан кейін жүрге дейсің ғой. Күшті. Е, бізге Дони келе жатыр. Кетіп бара жатыр, кіріп бара жатыр. Мынау кетіп бара жатыр. Өйткені біз аның жақтамыз. Анау болса бізге қарай келе жатыр. Ал біз деген ана бір Донидің қасына болатын болсақ, не болады? Ол бізге зақым тигізеді. Егер ол бізді бес рет ұрса, біз өлеміз. Ал егер бір рет ұрса, құр зақым аламыз. Зақымды емдеуге болады, өйткені мында дәрілер бар. Қайда? Білмеймін. Түк жоқ мында. Өтірік соғасың сен. Че там, кеттік пе? А? Қорқып тұрғаның не? Қорықпа, братан. Мен де жігітпін ғой, мен де қорқамын ғой. Так, знаешь, мен қорқып тұрмын. Мен қорықпа. Опси. Рахмет деді, қорықпаймын. Сен маған қорықпа дедің, енді қорықпаймын. Жап есікті нахер. Хочешь прикол? Қазір скромник бар ғой анау, Джонни, сол келеді жүгіріп. Маған солай сияқты. Давай шығайық. Давай шығайық. Не шай? Давай шығайық. Шық. Шық өзің. Шығыңыз. Мен қорқамын. Төсектен тұрыңыз. Пока. Жоқын. Е, опси, кеттік деймін. Сыкло, жүр, кеттік. Жүр, қорқақ. Қайда, қайда? Мында. А! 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 Қайда? Міне. Бол, қаш. Аш есікті, аш есікті, аш есікті. А, мен бүйте аламын ғой. Мә. Ай, көтім. Жаңа көрдіңдер ме, скромник келе жатты. Әне. Міне, міне, скромник, камерада көріп тұрсыңдар ма? Че-то біз бөлініп кеттік қой деймін. Ештеңе етпейді, бір бірімізді сабамыз сосын. Не, анау маған қарай келе жатыр. Бізге қарай, мен де сондамын. Сен жоқсың ол жерде. А, иә, кешір. Короче, мен қазір бөлмемнен шығған камерадан қарашы. Мен сонда Достар, сендер мұны көріп тұрсыңдар ма? Екі Долбоеб. Жүр. А, то есть олар мына камерадан көрініп тұрса, мен шыға берсем болады. Ал егер көрінбесе, шығуға болмайды. Түсінікті ме? Ничего не понятно. Шумдалма, назар аудармаңдар. Просто үйде мысық жүр, мысық, мысық жүр, мысық. Привет! А! Не болды? Не шыдастың маған, қосма, мен артынан қосып кетіп. Қуасың, иә. Не жаздың? Ал нормально, қалың нормально. Сен қуасың, иә, кішкене. Ты знаешь, мен құмырсқадан қашып барамын, сол кезде опси нормально. Өзің қалың қалай? Сәлем, қалың қалай? Опси нормально. Мен артынан құмырсқа қуып жатыр. Қуасың ба? Қысқартып, сендер түсінбесеңдер, опси маған жазады ғой, сол кезде резко чат ашылады ғой. Есігім. Скромник қой, сос кеттім ғой мен. Джонни ғой бұл. Джонни, сәлем. Тебе уже надоело, да? Ну так мне похуй. О, прикол көрсетейін ба? Ойында бір банкалар бар ше, ржавый. Иә. Солар лақтырсаң, олар резко жүгіріп келеді саған, дыбысты естіп. Гудки нахуй. Е, пи Джек. Ал мен бөлмемде есік жоқ. Сен есің сындырып кетті ма? Опси үйінің есігін сындырып кетті, бітті. Біз оны 10 ақ минут бірге болдық қой. Че там кетті? Нету вроде бы, нету. Нету, нету, нету. Мен білмеймін, мен шығайын деп ойлап отырмын, бірақ шыққым келмей тұр. Мен есік жоқ. Өтіп кетті бірдеңке. Сен ба? Мен ғой, мен бір төсекке кіріп кеттім. Сен қайдасың? Сол төсектің жанына шығамын. Ана бізде Дони өтіп барады ана жерде. Опси, қайдасың? Есігі жоқ қой, неге келші? А, есік жоққа келейін ба? Енді түсінікті, резко табамын ғой, өйткені бөлмелердің есігі көрініп тұр ғой. Все, шыға. Жаңа білесің бе, мен не істедім? Естідім, анау скромник бар ғой, топылдатады ғой, топ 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 деп. Не болды, не болды? Айтшы, айтшы. Жүгір, жүгір, бас. Не болды, айтшы. Опси, опси, не болды? Алдынан шықты ғой. Ұшып келе жатқанда ма? Иә, бара жатқан анау алдынан шықты ғой, бля. Қорқынышты, иә. Мен бірінші рет ойнадым ғой, білесің бе, мен не қорықтым. Нахуй кетші. И тыныш отыр еді. Андай мат емес сөздер айтшы. Алматы емес ол. Боқтау сөздер айтпашы, А, пожалуйста. Менің арнамды ата анам көрсеңші или сенің атаң. Сені өлтіреді ғой, мен емес. А, я, рахмет, жынды поддержка. Короче, енді түсінікті, біз мына жаққа бара алмаймыз, себебі ол сол жаққа кетіп бара жатыр. Біз ана жақтамыз. Ал мен сол жақта тұрмын ғой. А, мына жақтасың ба? Мә, бітті саған. Мен мына жақтамын. Мен сенің жаныңдамын ғой практически. Алдынан шықты ғой, ё-моё. Ол, а, жоқ, кетші, бар, неге қайтадан бізге қарай келе жатыр? Ел ғой, осылар ше. Мында екі ақ қана монстр бар ма? Үшеу вообще тіпті. Үшіншісі қайда? Мына біз слизнякты көрдік қой, слизняк. Иә. Соның екіншісі бар. Дони ол. Иә, Дони, екі Дони бар, короче. Біреуі жасыл, біреуі ақ. На вкус выбирай. Жасыл таңдай. Мен бөлмеге жоқ, нахуй. Есікті жаптым ғой, достар, ол өзі келеді маған қарай. Есігін сындырып бірақ келмесін, ей. Соны күтіп тұрмын ғой. Просто сен келсең, сындырғанда жалғыз болмас деп мен де сындыр. Мен қазір көрейін камерадан. Мынау ма сол бәле? Банка ма? Банка примасанка. Иә. Короче, мен төсектен шықтым, опси. Братчика, мен келе жатырмын. Мындасың ба? О, привет! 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 Мен сенің басыңды көріп тұрмын артыңда. Привет. Че там, кеттік па? Камерадан қарап жүрейікші. Не істеп жатырсың сен? А сен не істеп билеп жатсың? А, сіздікті неге билеп жатқаның? Бізге қонақ келді, содан қуанып жатсың ба? Ал мен фонарикті қостым. Хочешь прикол, қара. Қара. Е, билеуді қойшы деймін. Мен емес. Сен қой. Басымен қалай қалай қойған? Соны айттым. Қашан кетеді анау? Дыбыс шығарма. Билеме, қумаш, вовсе неге билеп жатсың? Жоқ. Билеме. Сен не билеп жатырсың? Басынан тартып жедің. Бастан тартқым келіп тұр. Нақси, билемеші. Давай, все. А давай тағы да бір Дониді мен деп қояйық. Сен? Мен деп. Күшті ат екен. Дони мен Джонни дегендей ғой. Дони мен Джонни, сіздерде қанша адам? Үшеу. Үшіншісінің аты мен. Ол деген екіншісінің аты бізге. Кетті ма? Жоқ, бір кісі айғайлап жатыр. Кетіп барады. Все, кетті. Кән кетіп барады? А? О, ана жақта ғой. Дәу бәле. Мен сол дәу бәледен қорқып тұрмын ғой. Мен бәрінен де қорқамын. Все, шығамыз. Бля, шығамыз. Не, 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 не. Ештеңе. Жай жүгіріп келгем. Просто сен шыққан Все, жоқсың. шығамыз. А мына топылдаған дыбыстар саған қорқыныш. Жолың болсын, Опси, сен өлімің келді. Ей, мен жанында тұрмын, а так. А, мен өлтіріп тастады неге? Өткен сені көрді, төсек астына кіргеніңді. Достар, әні Опсидің мәйіті жатыр. Көтіме аламай жатыр. Оян. Көрдің бе? Сен де әлі. Прикиньте, Опсидің мәйіті жоғалып кетті. Короче, мен қайтадан туылдым. Қызық, неге біз бір өлгенде қайтадан тірілеміз? Мүмкін ол, а, бұл ойын инди ойын шығар. Ол білесің ба, инди ойын деген не? Сюжеті жоқ, кішкене логикасы жоқ ойындарды инди ойын дейді. Мүмкін бұл инди ойын шығар. Көмектес маған. О, бұл мені өлтіріп қойған жоқ. Классно. Жақсы, жақсы. Так, не алдым? Бам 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 барам барам бара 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 бам бам барам барам бара бара. Мында дәу бәле қашан кетеді? Мен мында 7 минут отырмын. Қойды. Сен есікті жауып қойдың. Не үшін? Сындырылғанын күтіп отырмын. Тағы да есігімді жауып. Қашан кетесің? Қашан кетесің? Мен ойлағанмын, біз 20 минутта уже барлығын өтіп тастаймыз ба деп. Жоқ, 17 минут өтті, отырмыз қорқып. Шын ба? Иә, 17 минут Жарты өтті. сағат отырып қойдым. Жарайды, мен кеттім. Давай, давай. Кто не рискует, тот не пьет шампанского. А, сен шампан ішпейсің. Я, сен қай бөлмедесің? Банка. Сен қай бөлмедесің? Мен бөлмедемін әйтеуір дегенде. Мында емес. Мен есігі жабық бөлмедемін. А, давай, лақтырсайшы, не болады екен? Сен маған түсесің. Жарайды. Күшті. Мужчина. А, мынау жүгіріп келе жатыр, қорқынышты емес. Тік кетті. Достар, мен банканы лақтырдым, қазір көреміз не болатынын. Кім біледі, мүмкін ол жүгіріп келе бір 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 Екеуі де келе жатыр. бір бірін итеріп жібере ма еще. Ана дәу такой: «Былай тұр, малой». Достар, ол келді. Ой, кім есікті ашты? Кешіріңіз, біз энергетиктер сатпаймыз. Кет бар. Не дейсіз? Атыңыз кім болады? Атыңыз кім болады деймін. Күшті ат екен, базары жоқ, братан. Нешедесің? 12-де. Мә, сен кішкентайсың ғой. Слизняк келді, ол да айғайлайды. Шын ба? Кстати, оның тістері Веномның тістеріне ұқсайды. Ал ол қыз болатын болса, қалай болады? Ну, А? адам ба вообще? А? Мен білмеймін. Тамақ ішіп жатқан адамдарға ас болсын. Аппетиттарыңыз бұзылмас. О, маған мен жанымнан бір дядя өтті. Иә. Мен саған қалай қалай келем? Солай солай келесің. Солай солай келесің. Аха, ал сен сонда главный комнатадасың ба? Әлде басқа жердесің ба? Мына бір сука қайда жүріп өте? Қайдасың? Обсидиан! Мен саған келдім на мусор! Біреу келе жатыр ғой. Біреу топылдатып келе Ей, тоқта, жатыр. ей, тоқта, ал сен менің жауабымды қарасайшы. О, мынау кімнің? Чаттан жауабымды қарасайшы. А, қайдасың? Е, мен неге жазғаны болды ма? Мынау кімнің көтені? Мынау кімнің көтені? Мынау кімнің көтені? Жарайды, жарайды. Ал енді көрші. Көтемін. Короче, қызық маған, банка не үшін? Өзімізді өлтіру үшін ба, суицидтарға ма? Короче, біз мына бөлмедеміз. Біздің мақсатымыз ана бөлмеге кету. Білмеймін неге, бірақ сол жаққа кеткім келіп тұр. Короче, егер сен білмесең, аналарды бар ғой, ана жаққа апару керек ше. Мысалы, сен банканы алып, өзің мына жаққа апаруың керек ше. Иә. Одан кейін төсектің астына тығуың керек. А мен сол кезде мына жаққа барып, онда мылтық па, бір нәрсе бар, соны алуым керек. Сосын оларды өлтіреміз. Ал өлтіреміз ба жай ғана? Білмеймін, өлтіре ма, ұйықтата ма, өзім тексерген жоқпын. Не. Короче, мен қазір ана жаққа шығып кетемін да. А, жоқ, ол өзі кетіп бара жатыр, кетіп бара жатыр. Кір, кір. Ол бізге қарай келе жатыр. Кетіп па деймін. Кет бар, брысь, кет, брысь, брысь. Пш, пш, бар, ана комнатаға барды, ешік ешік. Саған бір нәрсе айтайын ба? Мұндағы ойындағы құбыжықтарда почему то көздері жоқ, байқадың ба? Өйткені олар тек дауысты ғана естиді. Бірақ та дауысты мықты естиді. Кеттік. Жоқ, прикинь, сен оны бірінші этаждасың, 10-шы этаждың, есік жабылған естісең, прикинь, қандай сенде жын слух. Жаңа мен есік жаптым ғой, прикинь, келіп тұрды ғой. Ой, мына бәле де бір. Айттым ғой, міне, екеуі, біреуі мында, біреуі мында жүр. Мен Дони. Короче, мына камера бар ғой, соның мына жерінде есік бар, жабық тұрған. Соны асу үшін не керек? Асу үшін, асу үшін. Қашан ана аяқ ұзын бәле кетеді? Ал біз осы жерден далаға шығамыз, ал сосын далада олар бізге тиіспей ма далада? Жоқ, далаға шығамыз ғой, сол кезде ойын бітеді. Далаға. Анау келе жатыр. Өтіп барады живучая тварь. Не, анау аяқ ұзын бәле келмегенше ана жаққа кетіп қалайықшы, мына жаққа. А, жоқ, саған да айтқан жоқпын ғой. Не? Мына скользкий тип бар ғой, сонда кетіп қалды мына жаққа, қарашы. Мен. Сен бе? Мен ғой оның аты. Мен. Мен, иә, мен, мен. Мен, мен дейікші, мен. Е, бірге, екеуі де бірге. Только, знаешь, олар бір бірін көрді, одан кейін түсінді. Бұл махаббат. Всё, кеттік. Мен қазір олардың бүкіліне дауыстарын шығарып тұрып қашайын. Жоқ, жоқ, жоқ. Не, не, не? Да, олар мына жаққа кетеді ғой. Иә. Сол кезде резко мына жаққа қарай жүгіреміз. Мына жаққа қарай. Короче, ана бәле келе жатыр ғой. Ана бәле келе жатыр, қазір өтіп кетсін, одан кейін мына жаққа жүгіру керек. Тез, тез. Аяқ ұзын бәле келмеші, пожалуйста, құдай үшін, құдай үшін. Өтіп барады, өтіп барады. Кетсін, кетсін, кетсін. Кет, жоғал, қолға, давай, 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 давай. Всё, болды, кеттік. Тоқта, тоқта. Аяқ ұзын бәленің дыбыстарын естіп отырмын. Бұл бекер емес, бұл бекер емес. Бұл жақта. Білгем мынау келетінін. Хорошо, что шықпадық, әйтпесе ол резко бізге қарай жүгіріп келуші еді. Бізге қалай келе жатыр ма? Міне, ол өтіп бара жатыр. Ол как раз ана жаққа қарай кетіп бара жатыр. Давай, кет, кет, кет. Бірдеңке. Ол ана бөлмеге кіріп кетті. Қашамыз ба? Білмеймін, бұл рискованно қатты бар ғой. Оның шыққанын күтейік, давай. Ада, мен деген бірінші ана жақтан жүгіріп өтемін да, бүкіл вниманиясын аударамын да, төсекке резко. Жоқ, опси, сен маған керексің. Кетуші де болма. Сам справишься. А я все равно вожусь тут. Жоқ, все же сен кеткен қаламын. Ана бәле немене? Сол ғой. Ана бөлмеден ана бөлмеге проход бар ма, не? Иә. А че, сен білмедің ба, не? Өйткені мен кіріп көрген жоқпын ол жаққа. Ну, айтылайық та қорқыт. Ана жаққа, ана жаққа, ана жаққа. Нет, сен кетші. Неше білесің, біз қайда барамыз? Қайда? Артымнан жүр, жігіт, артымнан жүр. Пошли. Мында түкір. Келе жатқан да жоқ қой, кетші. Менің алдымда тұр ғой. О, сәлем. Сені өлтіріп кетті ма, не? Иә. Вот болван. Екінші рет. Эй, Стэн! Эй, вы пятеро! Да-да, вы четверо! Если вас троих еще раз увижу, обоих отпизжу, понял, гандон? Эй, гандон, бері. Жарайды. Бекер істедім бұны, бекер істедім бұны. Мен бұны білесің ба не үшін жасадым? Хардкор үшін. Вот туалет как раз маған керек болып тұрған. Осындай нервім басып алайын. Неге былай қатты жабылу керек бүкіл туалеттің есіктері? Маған қызық. Мына жерде бірдеңке шықты ал үстіне. О, кружки. Ішінде кофе. Кофе. Кофе, қара, кофе. Кофе бұл. О, жоқ, ол маған қарай келе жатыр. Жап есікті! Жап деп қуасың ба? Қызық, неге кружки жанып тұр? Қараңғыда. Айтса, өйткені ол священный кружки десе. Ана жақ немене? Ой, блин. Сәлем. Сенсіз айналмайды әлем. Окей. Біз жай ғана өмір сүріп жүрміз. Достар, сендер үшін. А-а-а! Жарайды, ойнайтын. Мен соншалықты қуған емеспін. Ал сен шкафтың. Батарейка, батарейка, батарейка. You want somebody to О, привет. Привет. Целуйся. Давай. У меня есть просто немного подвинуться. Не могу. Төрт сағаттық видео. Достар, сендерге күшті болды. Короче, менің тезірек өле саламын, давайте. Тоқта, тоқта, шықпа, кір, кір. Иди сюда. Мен де өлгім келеді, мені күт. Привет. Привет. А! А! Өлтірме. Мен дәмдірекпін. Смирись с этим, мен дәмдірекпін. Мен бұны білесің ба не үшін өлдім негізінде? Оқырмандар көрсетші. А чё бұл болмайды? Болмайды. Прикинь, ол қайтадан келе жатыр маған қарай. Прикинь, ол қайтадан келе жатыр маған қарай. Иә. Кетіп бар, крапозябра. Крапозябра! Ал Күшті менің, обзор. ал менің қасымда мен просто мына бір звуктарға не обращайте внимание. Так, достар, уақытша пауза. Достар, сендер сенбейсіңдер, бірақ та дәп қазір біз ойнап жатқанда бізге резко подписчик звондады. Ең қызығы, ода біздің номер бар, білмеймін қайдан екенін. Одан кейін сұрады, қалдарың қалай деп. Иә? Опси. Мхм. Және де ол осы ауылда тұрады. Е, біз қалада тұрамыз. Қосың ба? Біреу топылдатып келе жатыр ғой, біреу топылдатып. Кетесіз бе, тоже топылдатып. Кетсей бар. Так, достар, біз қазір ойынды жаңадан бастаймыз, себебі Мирнато Обсидиан. Мирнато Обсидианы. Біз оған қайтадан ойнай жатырмыз. Бірақ та бұл жолы спидран, спидран. Спидран деген не? Тез өтеміз, максимально тез өтеміз. Короче, мен тұрдым ұйқыдан. Кече. Сен неге ожидание игроков деген тұр? Жатайын. Тез кілтті табамыз. Мына жерде. Ей, тоқта. Ключ взял. Ей, ей, тоқта. Менде дротик бар. Иә, білемін, ол дротиктар үшін арнайы не бар. Не? Оружие, Ататын оружие. бәле Иә, ма? ататын бәле. О, тағы. Қайдасың? Мен бүкіл батарейкаларды жеп жатырмын, сенсіз. Қайдасың? Мен шығып кеттім. Сен қуасың, иә? Бірден бірден сықылда. А! Сен не істеп жүрсің мұнда? Кет бар! Қаш, қаш, қаш. Кет бар! Кет бар! Қуасың ба? Кет бар! Сәлеметсіз бе? Кіріңіз. Біз неге жандан бастаған, жаңадан түсінбейміз? Айтсай, білейін. Сол десей. Осы жерден видеоны Мен, бітіреміз, а? короче, бутылканы бітірдім, лақтырдым. Давай осы жерде видеоны бітірейік. Давай. Жарайды, достар, видеоны көргендеріңіз үшін рахмет. Бұл видеода күлкі. Ей, өтінемін, описаниеға бірдеңке жазыңдаршы. Бізге сіздердің Комментарий. Иә, комментарийға. Бізге сіздердің вниманиеңіз керек. Понятно? Видео ұнаса да, ұнамаса да, лайк басыңыздар, арнаға жазылыңыздар. Сендермен болған Левиафан Және де Зим, ой, обсидиан. Барлықтарыңа пока пока.